назар салыңыздар. Күні кеше елордамызда Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығы мен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бірлесіп Қазақстан Республикасында дұрыс тамақтану мәдениетін қалыптастыру атты дөңгелек үстел өткізді. Шара барысында дұрыс тамақтанбаудың әсерінен пайда болатын аурулардың тарау деңгейін төмендету, дұрыс тамақтану, тамақ өнімдерінің қауіпсіздігі мен қоғамдық денсаулық сақтау салаларында ғылыми зерттеулер жүргізу, тамақ өнімдерін рецептурасын әзірлеу және өзге де мәселелер талқыланды. Қымбатты көрермен, өте маңызды және қажетті ақпараттар беріліп жатты. Жалпы дөңгелек үстелде тамақ өнеркәсібі қауымдастығы, денсаулық сақтау, білім беру ұйымдары өкілдері және дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Еуропалық офисінің инфекциялық емес аурулардың алдын алу және оған қарсы күрес жөніндегі басшысы, дене белсенділігі жөніндегі бағдарламаның менеджері Джоао Бреда мырза қатысты. Бүгінгі таңда Қазақстандағы өзекті мәселелердің бірі ол тұрғындардың тұзды мөлшерден тыс пайдалануы. Егер күнделікті мөлшер 5 миллиграмнан аспау керек болса, Қазақстанда бұл көрсеткіш 17 миллиграмға дейін жетеді. Ал тұзды күнделікті мөлшерден тыс пайдалану жүрек аурулары мен қан қысымының көтерілуіне әкеліп соғады. Сол себепті де әр адам дұрыс тамақтану жолдарын қадағалап үйренгені жөн.